Футбол ойнын дамытып, оны насихаттау. Сәуірдің 15-ші күні облыс орталығында Өской футболдан қалалық ашық біріншілік бастау алмақ. Дәстүрлі додаға жалпы саны 600 адам болатын 20 команда қатысады деп жоспарланып отыр. Чемпионат барысында әр құрама өзара 18 ойын өткізіп, жеңімпаздарды анықтамақ. Қал жұма күні біріншілікті бастайтын командалар тізімі белгілі болды. Алғашқы ойын жастар стадионында Қарасай мен Сибирь құрамалары арасында жүргізілмек. Ал қыркүйек айында жарыстан қорытындысы шығарылып, чемпиондарға жеңімпаз кубогы табысталады. Өткен жылмен салыстырғанда бірнеше ерекшелігі бар. Ол ерекшеліктер осы турнир енді екі лигада өтеді, және жаңа командалар пайда болды, және жеңімпаз болған команда Солтүстік Қазақстан облысының намысын республикалық жарыста қорғайды. Ол жарыс Астана қаласында қазан айында жоспарланып отыр.